Армысыздар, аймақтың басты арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса. Талдықорғанда дәстүрлі жомарт жүрек байқауының қорытындысы шықты. Биылғы жүлде індет кезінде елге қол ұшын созып, көмегін аямаған кәсіпкер, демеушілер мен еріктілерге табысталды. Қала әкімі Ғалымжан Әбдірайымов 8 азаматқа ерен еңбектер үшін алғыс айтып естелік сыйлықтар үлестірді. Олардың қайғайсысы болсын, нақ керек шақта көптен жәрдемін аямағандар. Еріктілер болса, қоғамдық көліктер уақытша тоқтаған тұста тұрғындарды тегін тасымалдап қызмет көрсетті. Ал жергілікті кәсіпкерлер аз қамтылған көп балалы отбасыларға мұқтаждарды азық-түлікпен қамтамасыз етіп қайырымдылық жасады. Бұл шараның аясында жыл меценаты, туған өлке, жыл тұлғасы, ерен еріктілік сияқты көптеген номинациялар бойынша осы қазір еліміздегі індет кезінде қайырымдылық көмектерін қол созып көрсетіп жүрген азаматтарымыз бүгін осындай ерекше марапатталып отыр. Онлайн қызмет оңтайлы. Қазір өңір орталығындағы халыққа қызмет көрсету орталығы қызметтерінің басым бөлігін онлайн форматта көрсетеді. Мұнда тұрғындар алдын ала ЭГОВ порталы арқылы кезек алып, қажетті құжатқа өтініш білдіреді. Тиімді тәсілмен межелі уақытта портал қызметін пайдаланғанның бірі Ақмарал Байсейітова. Ақмарал Асқарова, бұл оның отбасы құрып жаратанғанға дейінгі тегі, тұрмыс құрғасын Байсейітова болды. Енді жүргізуші куәлігін ауыстыруы қажет, сондықтан онлайн қызметке жүгінді. Жеке жүргізуші куәлігімді жұмыста отырып ақ онлайн түрде ЕГОВ сайты арқылы ауыстыруға өтініш білдірдім. Ол үшін ең керегі 3-4 суретке түсіп, қолымды қойып, электронды форматта ЕГОВ сайтына жібердім. Ол бір сағаттан кейін дайын болады екен. Бір сағаттың ішінде автоционға барып, өзімнің жүргізуші куәлігімді алуға барамын. Оның құжаттары бар болғаны бір сағатта дайын болды. Жұмыста отырып, электронды үкімет қызметінде өтініш білдірді. Кейін мамандандырылған орталыққа келіп, жүргізуші куәлігін алды. Қазір уақытты текке кетірмей, осы сынды куәлікті ауыстыру, көлікті тіркеу, есептен шығару сынды қызметтерді де онлайн атқаруға болады. Өтініш қалдырасыз, кейін құжат, көлік нөмірі дайын болған сәтте орталыққа келесіз. Құжат рәсімдеуге халық көп келіп жатыр. Бірақ та көбісі білмейді, үлкен кісілер басынан зейнет жасындағылар. Біз солардың жаңағы денсаулығын сақтау негізінде үйде отырып, жаңағы броиндап, болмаса через ЕГОВ портал арқылы рәсімдеуді жаңағы үйретеміз. Халық онлайн қызметке дағдылануы қажет. Бұл олардың уақытын үнемдеп, қажетті құжаттарды дер кезінде алуына мүмкіндік береді. Жалпы Алматы облысында электронды қызметті қолданып жүргендер аз емес. Мәселен, мамыр айынан бері 4000 жүргізуші куәлігі ауыстырылып, 12000-нан аса көлік тіркеуден өтсе, олардың басым бөлігі онлайн қызметті пайдаланған. Мирет Қыдырбайқызы, Әсет Бекбатыр, Жетісу телеарнасы. Індет әлі дес бермей тұр. Әлем бойынша 22 миллион адам коронавирус жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше COVID-19-дан 774 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер арпалысы бақ жатыр. 14 миллион 700 мың адамды айықтырып алды. Кезек жаһан жаңалықтарында. Италия әуежайларында арнайы сынама тапсыру орталықтары ашылды. Мұндағы дәрігерлер бір уақытта 500-ге жуық адамды қабылдай алады. Тексеруден өткен азаматтар қорытынды шыққанша оқшауланады. Елдегі Апеннин түбегінде соңғы аптада дертті жұқтырғандар саны қайта өскен. Жергілікті мамандар мұны туризм саласының қайта жандануымен байланыстырып отыр. Сондықтан Италия билігі елге келген әр азаматты осылай тексерістен өткізеді. Гранд Плас гүлдер көрмесін биыл бельгиялықтар дәстүрге сай тамашалай алмады. Бұл жолы тұрғындар гүлдердің хош иісін сезбесе де, әсем көріністі тамашалауға мүмкіндіктері болды. Қала басшылығының шешімімен сан түрлі гүлдер Бельгиялық астанасының орталығындағы таун холл мен патша үйінің қабырғаларында пайда болды. Ғимараттағы түрлі жарық шамдар пандемия тұсында тұрғындарға ерекше көңіл күй сыйлады. Қытайдың Сычуан провинциясында тағы да жаңбыр толассыз жауып, өзендер арнасынан асты. Салдарынан аймақ орталығы Чэнду қаласының шеткі аудандары су астында қалған. Тасқыннан бірқатар тас жолдар жабылды. Табиғи апаттан қаза тапқандар туралы әзірге ақпар жоқ. Қазір аймақта іздестіру құтқару жұмыстары жүріп жатыр. Қытайда биыл жыл басынан жауын мен су тасқынынан 200-ден аса адам көз жұмды. Ел экономикасы 25 миллиард доллардан астам шығынға ұшырады. Топтаманы ғаламтор ақпараттар
көмегімен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Мұхтар Әуезовтің Абай жолы эпопеясы енді Дуду анимация нұсқасымен көрерменге жол тартты. Яғни мұнда айтулы туынды суреттер ізімен ықшамдалып баяндалған. Қысқа мазмұнды өнім Абай жолын оқуға деген балалардың қызығушылығын арттыруға мол мүмкіндік туғызат дейді жоба авторлары. Ұлы ақынның 175 жылдығына орай қолға алынған игі бастама туралы тілшіміз баяндайды. Абай жолы эпопеясы 28 тараудан тұрады, әр тарау 50-ден 60 бетке дейін жетеді. Көлемді шығарманы толық оқып шығуға жас буынның бірден ден қоюы қиын. Қайтпек керек, оларды қызықтыруға жет. Әр тараудағы соны да маңызды оқиғаларды жіпке тізіп, суреттер көмегімен баяндаған шағын анимациялық фильм көрерменді бірден бауырып әкетеді. Абай асығып аттан түсіп, шешелері тұрған топқа жүре бергенде, Олжан оған анандайдан тұрып, балам, әуелі аржағында әкең тұр деп, әкесіне барып сәлем бергені жөн екенін айтады. Бала жалт қараса, қонағидың түсінде аға Сұлтан Құнанбай, оның тоқал шешесінен туған несі Майбасар мен Майбасардың атшабары Қамысбай тұр екен. Әкесін байқамай қалғанына ыңғайсызданған Абай солай қарай беттейді. Игі жобаны қолғалғандар бір тараудағы, яғни 50 беттік мазмұнды 3-тен 5 бетке дейін ықшамдаған. Әрі ең маңызды, ең қызықты деген тұстарын қалыс қалдырмауға тырысқан. Сөйтіп, бір тараудың көлемін 11-12 минуттық етіп экранға бейімдеген. Осылайша кітапқа деген оқырманның қызығушылығын арттыруға барларын салыпты. Ұлттың бар болмысы ұлы суреткердің осы шығармасында жинақталғандықтан, жайшылықта Абай жолымен исі қазақ баласы таныс болуы тиіс деп жатамыз. Егер әйгілі кітапты балаңыз қолға алсын десеңіз, аталған нұсқаны бір қарап алғаныңыз артықтық етпес анық. Мысалға мына фильмдерді көрсеткен кезде алдымен трейлерін көрсетіп алады ғой, қысқаша айтып. Сол кезде көрермен шешім қабылдайды, мына фильмді көрем бе, көрмейін бе деп. Біз осы Абай жолы шығармасына қызығушылық тудыру үшін оқырман тарапынан, әсіресе оқушыларға, жастарға осыған қызықсын деп осындай форматта беріп отырмыз. Бұл анимациялық туындының суреттерін Массагент сайтының редакторы Тамирис Есқали салса, дыбыстап оқыған жас актер Шамшадин Омар. 10 тамызда алғашқы нұсқасы YouTube-қа жүктелгелі 2-3 күн ішінде 2000-нан аса қаралым жинапты. Және көрермендер зор қызығушылық танытып пікірлер қалдырған. Бүгінде жобаны қолға алғандар жыл соңына дейін 4 кітапты дәл осы нұсқада толықтай аяқтаймыз деп отыр. Қазір 2-ші томның жартысына келдік. Сценарий арғатай жоспар бойынша жазылып жатыр. Әзірге 1-ші томды біз өзіміздің жоспар бойынша аптасына бір рет шығарамыз, әр дүйсенбі сайын. Одан кейін 2-ші томнан бастап аптасына 2 рет шығаратын боламыз. Егер сол жоспарға сай үлгерсек, жылдың соңына дейін түгел 4 томды бітіреміз деп ойлап отырмыз. Бір айта кетерлігі, аталмыш бастаманың ел ішіне кең тарауына ақпарат министрлігі қолдау көрсетіп отыр. Әрине, қағаз иісін иіскеп, бойға терең сіңіріп, кітаптан оқығанға ештеңе жетпейді. Десе де біртуар суреткердің ұлы Абай жайлы айтулы еңбегін күллі қазақ баласы қызыға оқуына жол аша алсақ, біздің мақсатымыз орындалғаны дейді жоба авторлары. Құрманжақ Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Қымбатты көрермен, әзірге арналған ақпараттар легі осындай. Қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.